Таразда ауласынан шошқа фермасын ашқан кәсіпкер айналасындағылардың ашуын тудырды. Нәжіс иісінен жүріп тұрудан қалдық деген жұрт кімнен араша сұрарын білмей дал. Өйткені жауапты мамандар қолданыстағы заң бойынша ауланды жануарлар саябағына айналдырсаң да қолайсыздық үшін жаза жоқ дегенін айтады. Ақжол саяжайында жағымсыз иіс жайлағалы 5 жыл. Мұндағылардың арызданғанына да дәл солай. Алайда ауласын шошқаға толтырған кәсіпкер торайларын көбейтпесе азайтар түрі жоқ. Көшіп құтылайын десе сасыған аймаққа ешкім аяқ баспайды дейді. 5 жыл болды үй сатам деген емес. Келген адам сразу қашып кетеді. Неге? Иістен. Ары кетсе 5-6 метр қазылған су өзіміздің. А мен через огород тура қасымда бұның несін бәлі. Оқсы деген бәлі тұр. Жыл 12 ай көрген күніміз осы деген ел жағымсыз иістен жыларман күйде. Қалада тұрып су жүйесінің, жібі түзу жолдың, қоғамдық көліктің жоқтығына көндіксе де, бір жұтым таза ауаға зарғылған көршісінің қорлығына шыдау қиын дейді. Мені жан-жандап сіздердің бір ауру, бәрінің денсаулығы жоқ. Уже бірінші группаға шықты бұлар, үштен бастаған осыдан. Жаздың күні терезені ашып отыра алмасаң, жер үйде неменеге тұрып жатырмыз? Ал ауласынан шошқа ферма ашқан кәсіпкер бұл үйістен жұпар жұтқандай. Бәрін заң істеп отырғанын айтқан ол, қоңсыластарына келтірген қолайсыздығы үшін еш қымсынбайды. Все по норме, вот. Мен таза еңбек етіп отырмын, ешкімге соқтықпай өмір сүріп отырған адаммын. Ал көршілердің көзқарасы маған деген жеке өкпесі шығар деп ойлаймын. Ал жауаптылар жұрттан бетер жыларман. Мұндай мысалды шаһарда мыңдап келтірсе болады дейді. Бірақ заңнан аттап әрекет ете алмайтынын ашық айтты. Көп қалада мұндай шағымдар түсіп жатыр әрине. Дисциплина анандай жерге барсаңыз істеген жаман. Аң сасып жатыр. Жылатынызды заңға енгізіп берсе дейді. Вообще мал ұстанмасын. Ені пәлен 5-6 бас қалалы жерлерде десем соны екіп берсе жұмыс істейміз. Бұрын үй жануарларын ұстау үшін белгілі бір норма болса, бүгінде бұл қысқартылып кеткен. Яғни алақандай ауланды жануарлар саябағына айналдырсаң да ешкімнің әудеуіне әлі жоқ. Ал азабын тартқан ел жоғарыдағылардың бұл ісін шолақ ойлаудың жемісі дейді. Қолайсыздықтан шаршаған жұрт шорт кескен сол заңды қайта қарауды сұрайды. Нұрайдын Рахай, Дәулетбай Нұрмахан, Информбюро, Жамбыл облысы. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан түрлі репортаждар, сараптамалар мен журналистік зерттеулер. Ең маңызды және қызықты ақпараттар Информбюроның YouTube арнасында. Жазылыңыздар, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыздар. Информбюро, ақиқатын айтайық.